Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар? Көңіл күйлерімді білдіре отырып, сабағымызды бастасақ. Жақсы, онда бүгінгі сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабағымызды біз Sync сервисінде өтетін боламыз. Ең бірінші өткен тақырыпқа бір шолу жасап өтсек. Біз өткен тақырыпта Қытай асханасын өткен болатынбыз. Енді сол Қытай асханасы туралы бір-екі сұраққа жауап берсек. Қытайлықтар тағам түрлерін қандай құралмен жейді? Айгерім. Қытайлықтар барлық тағам түрлерін арты таяқшалармен жейді. Ол куайцзи деп аталады. Жарайсың, куайцзи деп аталады. Екінші сұрағымыз, Қытай асханасының түрлері. Ақжүніс. Қытай асханасының түрлері солтүстік қытайлық, Сичуан және кантондық болып бөлінеді. Ең бірінші солтүстік қытайлық, ол ұннан жасалған, яғни макарон, пельмен өнімдерін жасайды. Олар көбінесе тұздыққа қатты мән береді. Және кантондыққа теңіз өнімдерінен көп өнімдер жасайды. Және ол тұздыққа көп мән бермейді. Және Сычуан асханасы. Сычуан асханасы ащы асхана ретінде танымал. Жарайсың. Келесі сұрағымыз, негізгі 5 Қытай сорпасын атаңыздар. Камила. Негізгі 5 Қытай сорпасы. Бірінші сорпа мөлдір сорпа, екінші сорпа тауық сорпасы, және шошқа сорпасы, ақ сорпа, балық сорпасы болып 5-ке бөлінеді. Жарайсыңдар. Рахмет. Ең бірінші, бүгінгі жаңа сабағымызды бастамас бұрын, мына бейнеге назар аударыңыздар. Тақырыпты ашу үшін адасқан әріптер әдісі арқылы бейнеленген суреттерден өз ойларыңызды жаңбыр тақтасына жазып өтіңіздер. Мына бейнеде суретте не бейнеленген? Жаңбыр тақтасына өтеміз. Өз ойларыңызды жазып өтіңіздер. Будда мүсіні дейді. Алинор. Будда мүсіні Жапон елінің 7 кереметіне жатады. Бекзат, Минка деп жазыпсыз. Бекзат. Минка. Не нәрсе? Минка Жапонның ұлттық үйі болып саналады. Жарайсын. Жадыра. Хорюдзи деп жазыпсыз. Икаруга қаласындағы балық ғибадат. Индира. Токио деп жазыпсыз. Токио ол Жапонияның астанасы. Жарайсыңдар. Сіздер дұрыс ойлап отырсыздар. Бүгін біз Жапон асханасына саяхат жасаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз әлем халықтарының ұлттық Жапон асханасы. Сабағымыздың мақсаты Жапон тағамдарының түрлері мен дайындау технологиясын, рецептураларын, оларды безендіру және ұсыну тәсілдерін тануда ой-өрісін кеңейту. Смарт мақсат Жапон асханасының тарихын білу, Жапон асханасының этикетін білу, Жапон тағамдарының түрлері мен дайындау технологиясын үйрену. Күтілетін нәтиже Жапон асханасының тарихын біледі, Жапон асханасының этикетін біледі, Жапон тағамдарының түрлері мен дайындау технологиясын біледі. Бағалау критерийі әлем халықтарының ұлттық асханасы мен Жапон ұлттық тағамдарының ерекшеліктерін анықтайды. Мына көрсетілген бағалау критерийлары бойынша бүгінгі сабақта бағаланасыздар.
Сабағымызда кездесетін жаңа термин сөздермен танысыңыздар. Сіздер білесіздер, термин сөздермен Quizlet, Яндекс, Wordsheet онлайн сервистер арқылы жаттығасыздар. Сіздер жапон халқы бұл күншығыс мемлекет, астанасы жаңа Индира айтқандай Токио. Бұл жапон халқының асханасы өз ерекшеліктермен танымал. Ол жерде адамдар жаңағы өмір сүргіштігімен ерекшеленеді. Жапон халқының орташа жас көрсеткіші 70-80 жасты құрайды. Не себеп? Себебі олардың күнделікті тұтынып жүрген астарына да байланысты. Жапон халқы көбінесе жаңағы теңіз өнімдерімен, балдырлармен, соямен, көк шаймен және балық, теңіз балықтармен жаңағы тағамданады екен, тұтынады екен ол теңіз балықтарын. Балықта білесіздер әдеттегідей белок көп. Теңіз балдырларында иодтың мөлшері көбірек кездеседі. Олардың жаңағы жапон асханасының өздерінің принциптері, олар 5 түрлі болады екен. 5 дәм, 5 тәсіл, 5 түс, 5 сезім болып ерекшеленеді екен. Бұл жерде жапон халқы тұзды көп мөлшерде пайдаланады екен. Олар күніне 35-40 граммдай пайдаланады екен. Олар көп пайдаланғандықтан гиперметрия ауруына көп шалдығады екен. Жапон халқының теңіз балдырларын және теңіз өнімдерін, балықтарды көп пайдаланатындықтан рак ауруларымен, қатерлі ісік дейміз ғой, қатерлі ісік ауруымен, жаңағы жүрекпен, осы аурулармен мүлдем шалдықпайды да екен. Енді Қытай мемлекеті жаңа айтып кеттік, куайцзи таяқшасымен тағам жаңағы қолданылады екен. Ал жапон халқының тұтыну құралы, жаңа тағамда пайдалану құралы бұл хаси таяқшасы деп аталынады. Қазір сіздерге бейнебаян көрсетіледі. Бейнебаянда хаси таяқшасының тұтыну ережесі мен оның жаңағы этикеті туралы айтылады. Назарларыңыз бейнебаянда болсын. Японских палочек или хаси. Их не надо брать сильно наверху, а также не сильно внизу. Возьмите, будто будете писать ею. Затем возьмите вторую палочку на безымянный палец, и он не будет двигаться. А движение придает верхние пальцы. Давайте посмотрим, как это выглядит. Есть второй способ, и на мое мнение он легче. Здесь просто надо класть неподвижную палочку на средний палец, а не на безымянный. А движение придают два верхние пальца. Что нельзя делать в японском ресторане? Нельзя махать руками, пока вы разговариваете, особенно если у вас палочки в руках. Нельзя втыкать палочки в еду. Нельзя использовать палочки, будто это нож. Нельзя передавать еду с одних палочек на другие. Суши нельзя ломать, его надо кушать за один заедок. Маринованный имбирь. У него такая же функция, как у кофе, когда вы покупаете духи, а это перебить вкус между разными роллами. Таким образом, не все роллы будут одинакового вкуса. А также васаби. Его надо брать в маленьком количестве и разбавить в соевом соусе. И помните, будьте очень аккуратны с соевым соусом. Не разлейте его ни на стол и ни на вашу одежду. Пятна очень... Бейнебаянда хаси таяқшасының қолдану ережесін көрдіңіздер, Ендігі келесі активитиміз Learnings Apps сервисі арқылы орындаймыз. Бұл жерде хаси таяқшаларының түрлері көрсетілген, түрлерін өз жаңағы тиісті суреттеріне орналастыруымыз қажет. Кім орындайды? Жадыра.
Бізде хасид таяқшаларының 4 түрі берілген. Ең алдымен қарағайдан жасалған таяқша. Екінші бізде криптометриядан жасалған таяқшалар. Үшінші варибаси. Және де төртінші бізде гонфай. Оларға сипаттама беретін болсақ, қарағайдан жасалған таяқша балық және ет тағамдарын жеу үшін жасалынған. Криптометриядан жасалған таяқшалар әдетте бір ұшынан тұрады. Гонфай бұл бір жалпы таяқшалар. Олар тағамды жалпы тағамнан жасалған табаққа салу үшін қолданылады. Варибаси олар бір-ақ рет қолданылатын таяқшалар. Тапсырмамызды тексеруге жібереміз. Жарайсың. Барлығы дұрыс. Жарайсың, жадыра. Хасид таяқшаларының түрлерімен де таныстық. Енді келесі активитеміз танымал жапон тағамдары. Learnings Apps сервисінде орындайтын боламыз бұл активитиді. Сіздерге 4 түрлі танымал жапон тағамдары беріледі. Ингредиенттерді кезекті жаңағы тағамдарға орналастырамыз. Кім орындайды? Бекзат. Бізге Жапонның 4 танымал тағам берілген. Бізге Жапонның 4 тамағы берілген. Сукияки, кусияки, якито. Теңіз құлақтары мисо, теңіз өнімдері кусияки, қайнатылған сиыр еті сукияки, тофу соя сүбесі сукияки, мисо соясы мисо, саңыр құлақтар сукияки, еспе сукияки, жасыл пияз сукияки, соя сүбесі мисоға, хондаси балығы мисо, көкөністер якитория, бөден жұмыртқасы якитория, ағаш таяқша кусияки, және балдырлар мисо, тауық еті якитория, және тексереміз. Барлығы дұрыс. Жарайсың, Бекзат. Яғни 4 түрлі танымал тағамдарының ингредиенттермен танысып өттік. Сіздерге экран ашылды ма? Төрт түрлі танымал тағамнан басқа білеміз, әлемге әйгілі жапон тағамы бұл суши. Сушидің 2 түрі бар, нигири суши және роллы маки суши. Қазір біз орындайтын келесі активитиміз нигири сушиның технологиялық схемасын құратын боламыз. Оны біз WordWall онлайн сервисінде орындаймыз. Кім орындайды? Аха, Гүлдана. Қазір біз нигири сушиның технологиялық картасын, яғни схемасын толықтыратын боламыз. Ең алдымен нигири сушиның қандай болатынын айтып кетейік. Нигири суши күріштен дәліз сияқты жасалатын балық қосылған суши түрі. Ең алдымен оның күрішін дайындап алу қажет. Яғни қайнатылған күріштің үстіне 3 ас қасық күріш сірке суын қосамыз. Үстіне 3 ас қасық
сірке суын қосамыз. Күріш, сірке суы. Және қант пен тұз қосып араластырамыз. Жарайсың. Екінші кезеңге өтеміз. Екінші кезең келсе біз сушидің формасын береміз. Яғни суши үшін аз мөлшерде күрішімізді қолға аламыз. Яғни қайнатылған күрішті аламыз. Және осында күріш формасына ұзын бәліш секілді форма береміз. Бәліш сияқты форма жасаймыз. Күріш қолымызға жабыспас үшін мұны дымқыл қолмен жасаймыз. Жабысып қалмас үшін дымқыл қолмен жасау керек. Келесі этап. Келесі кезеңде біз балықты күрішпен біріктіреміз. Яғни сол қолымызға күріштің бір бөлігін ұстаймыз. Күріштің бір бөлігін ұстап, оң қолымызға, ал оң қолымызға сол күріштің үстіне қоятын балықты алып ақырын саламыз. Төртінші этап. Төртінші этапта біз балық пен күрішті жабыстырамыз. Яғни балық пен күріштің бөліктері бір-біріне сәйкес келуі қажет. Сәйкес келуі керек. Ал одан кейін балық пен күрішті бір-біріне басса, сонда жабысады. Аздап басса, сонда олар жабысады. Келесіде біз нориді дайындаймыз. Яғни норидан кішкене жолақты кесіп алып, оны нигириге байлаймыз. Соңғы кезеңде біз сушиімізді ұсынамыз. Оны маринатталған имбир, васабимен және соя тұздығымен ұсынамыз. Жарайсың. Тапсырмамызды тексергенде барлығы дұрыс. Жарайсың, Гүлдана. Сушидің бірінші түрін жасадық, технологиялық схемасын құрдық. Екінші түрі, жаңа айтып өткенде, роллы маки сушиі. Бұл активитетті ортол сервисінде орындайтын боламыз. Бұны жаңағы роллы маки сушидің технологиялық схемасын құрамыз. Кім орындайды? Индира. Бізге берілген тапсырма роллы маки сушиның технологиялық схемасы. Ең алдымен біз норидан тіктөрт бұрыштар жасау үшін жартысын кесеміз. Және де оны алып, мұнда орналастырамыз. Екінші этап қайнатылған күріштің үстіне 3 ас қасық күріш сірке суы, қант пен тұз қосып араластырамыз. Күрішті норидің үстіне жайып, бір жағынан 1 немесе 1,5 сантиметр орын қалдырамыз. Үшінші этап. Семга балығын шағын тілімшелерге турап, содан кейін балықты күріштің үстіне орналастырамыз. Төртінші этап. Авокадоны тазалаймыз және тілімшелеп тураймыз. Тұрған авокадоны балықтың қасына орналастырамыз, үстіне васабиді жағамыз. Одан кейінгі этап. Қолымызды сулап аламыз да рулет сияқты ораймыз. Алтыншысы. Суға малынған пышақпен бөліктерге кесеміз. 6 немесе 8 бөлікке кесеміз. Ең соңғысы ұсынылу әдісі тарелкаға орналастырып, маринатталған имбир, васаби және соя тұзғымен ұсынылады. Жұмысты тексереміз, е? Барлығы дұрыс болды. Жарайсың, Индира. Біз жаңа хасит аяқшаларының түрлері мен, қолдану ережесі мен, және сушидің түрлері, және олардың технологиялық схемасын құру туралы үйрендік.
Енді сабағымызды қорытындылай келе бірнеше сұрақтарға жауап бере кетсек. Жапон халқының үстелді безендіру ерекшеліктері. Кім жауап? Үстелді безендіру және ас ішіп отырған кездегі тәртіп ережелер бұл жапон этикетінің ғана емес, жалпы жапон асханасының маңызды құрамдас бөлігі. Үстел үстінде қызмет көрсету ережелері бойынша дөңгелек және шаршы ыдыстар кездесуі тиіс. Ыдыстың түсі қара болу керек, себебі ақ күріш және қара ыдыс тәбетті ашады. Тамақтың түріне байланысты ыдыстар әртүрлі болады. Дұрыс айтасың, Жанарыс, жапон халқы көбінесе қара түс пен ақ түсті ыдыстарды пайдаланады екен. Келесі сұрағымыз: жапон халқының шай ішу әдебі немен ерекшеленеді? Нұрбек. Аңыз бойынша шай ішу рәсіміне 5 адамнан артық болмау керек. Шай бөлмесі талғамды қарапайымдылықпен рәсімделуі тиіс. Бөлмеде ешқандай артық заттар болмау керек. Тек екі ерекшелігі бар: ақ қара дастархан және бамбук кесегінен кесілген шөміш. Ол жаңа кесілген ағаштың иісі болу керек. Шай ішу кезінде сөйлесулер қабылданбайды. Тек соңғы жұтқыншақ ішкен кезде ыдысты қойып, әңгімелесуге рұқсат етіледі. Жарайсың, Нұрбек. Келесі сұрағымыз: жапон халқының үстелдің басында отыру әдебі қандай? Алинор. Жапон халқының үстел басында отыруының екі әдісі бар. Оның біріншісі сейдза, адам өкшесінде түзу отырады. Екіншісі агура, аяқ ұйқастырып отырады. Оны тек ер кісілер ғана отырады. Дұрыс айтасың, Алинор. Сабағымыздың соңында үй тапсырмасы. Бұл жерде сіздер кластер әдісі бойынша жапон асханасының этикеті және Қытай мен жапон асханаларына Вен диаграммасы арқылы салыстырасыздар. Сіздердің жауаптарыңызды Патонс платформасында күтемін. Келесі кезекте SMS әдісі арқылы кері байланысты Padlet сервисінде орындайтын боламыз. Padlet сервисіне өтіңіздер. Бүгінгі сабақта нені үйренгендеріңізді, нені білгендеріңізді жаза кетіңіздер. Мен бүгінгі сабақта хаси таяқшасын қолдану тәсілін үйрендім дейді. Ромаки сушинің ингредиенттерін ажыратуды үйрендім дейді. Бүгінгі сабақта жапон халқының шай ішу әдебімен таныстым дейді. Хаси таяқшасын қолдану тәсілін үйрендім дейді. Варибаси бір рет қолданылатын таяқша екенін білдім дейді. Жапония мемлекетінің мәдениетімен таныстым дейді. Бүгінгі сабақта жапон халқындағы танымал тағамдарды білдім дейді. Рахмет, сіздерге пайдалы болғанына өте қуаныштымын. Ендігі кезекте сіздерге көрсетілген критерий бойынша бүгінгі сабақта Ринкулова Гүлдана, Тоқтарбай Индира, Дүйсенбаева Жадыра, Байназаров Бекзат өте жақсы бағамен бағаланасыздар. Әдеттегідей сабағымызды рефлексиямен аяқтайық. Оны попс әдісі арқылы жаңбыр тақтасында орындаймыз. Жаңбыр тақтасына өтіңіздер. Бүгінгі сабақта алған әсерлеріңізді жаза кетіңіздер. Камила, сіз жазыпсыз. Камила.
Менің ойымша бүгінгі сабақ өте жақсы өтті. Себебі Жапон мемлекеті туралы жақсы мағлұматтар алдық. Ендігі кезекте мысалға сушидің түрлерін, ингредиенттерін ажыратуды үйрендік. Рахмет. Медеу. Бүгінгі сабақ өте жақсы өтті. Себебі Жапон хаси таяқшаларының түрлерімен таныстым. Жапонияға барғанда біле жүремін. Рахмет. Келесі кім жазды мына жерде? Индира. Бүгінгі сабақ ерекше болды. Себебі біз жапондықтар жайлы қызықты ақпараттар білдік. Мысалы, хаси таяқшалары және олардың түрлері, сушилар. Қорытындыда айтқанда, жалпы Жапон елі өте қызықты тұрмыс тіршілігі бар екенін білдік. Жадыра. Жадыра. Бүгінгі сабақ өте қызықты және керемет өтті. Өйткені себебі мен өзіме қажетті ақпараттарды алдым. Сушиді қалай жасау керектігін және әртүрлі тағам түрлерін өзіме қажетін алдым. Қорытындылай айтқанда, бүгінгі сабақ керемет және де ойдағыдай өтті. Сіздерге көп рахмет. Келесі сабақта кездескенше. Қош сау болыңыздар. Сау болыңыз. Сау болыңыз.